белсенді кәсіпкер ретінде мүмкін туындаған шығар деп ойлаймын. Қайта әкеліп жатқан жоқ. Бірақ менің ішкі ойым бойынша бұл кәсіп мен үшін өте сырмыл дәстүрлі мен құндылығымен заманауи креативпен ұштастырып сондай эксперимент бойынша Бізде қазір жобаның уже екінші кезеңіндеміз. Қазір мен уже шағын мини қол дорбаны тігіп болдым. Бұның әлі сыртында өңделетін оюлары бар. Мындай жіптерін қию, иық қасатын бауы ғана қалды. Тігілмеген қалған жұмыстың бәрі уже берілді. Болды. 2 сағат уақыттың ішінде бір кожаный дорожный сумканың уже 100%, 80% уже бітірдім. Былай қалса алдағы уақытта толық результатын көретін боласыздар. Спорттық нақыштағы ұлттық киімді тігуді алып келдік. Қазір жұмысы 80%-ға бітіп тұр. Біздің эмблемамыз Қорқыт Ата ескерткішінің монументін салғанды жөн көрдік. Және де шалбарына және де жеңіне өзіміздің жеге брендті вышивкамен бастық. Біз ID командасымыз, біз жаңағы ароматты тұмар жасауды қолға алып жатырмыз. Мына жерде біз Қызылорданың Қорқыттың кесенесінің бейнелеу арқылы тұмардың ішіне орнатып, бұның ішіне жалбыз шөбін салып отырмыз. Бұл жалбыз шөбі бізге әрі пайдасы бар, әрі оның жаңағы бізден тіл көзден сақтайтын тұмардың қасиеті бар. Қарлығаш ханым, дәл қазір бізде екінші кезең, сіздер упаковкалау, яғни өнімді қаптап жатырсыздар. Не дайын болды? Біз енді дайын матаны әкелгеннен кейін комбамыз дайын болды. Енді қазір бір кішкентай жері ғана қалды. Атақ бәрі дайын болды деген есепте енді упаковкаға салып жатырық. Комба болғанда ескіні жаңартып отырық қой біз. Күненің көзін жаңа өмір беріп жатырық ше. Бұның ерекшелігі бөлшектен бөлшек, яғни пайдаланбай қалған бұйымды, кремдерді іске асырып жатыр. Өйткені бұл қазіргі таңда сұранысқа ие. қалдық және қайта өңдеуге жарамды материалдарды пайдаланып жаңа бұйым дайындайды. Өздеріңізді осындай сайыстар, байқаулар арқылы шыңдап, биік белестерге жетуіңізге тілектесеміз.
ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Бұл керемет іс-шара болды. Біз үшін біз өзіміздің кәсібімізді дөңгелетіп келе жатырмыз, ол питчинг дегенге үйреніп келе жатырмыз. Инвестордың алдында сөйлеуді үйрену бір керемет тәжірибе болды десек те болады. Негізі нақты берілген ережелерге сәйкес дайындалдық, сол себептен шығар осы бірінші орынның бұйырғаны. Сонымен қатар жылдар бойы жасаған кәсібімізді көрсете алдық, дәлелдей алдық. Керемет Көңіл-күйіміз керемет. Бір кілемнен бірнеше өнім дайындадық. Кілемнен сый, сырдан сый есебінде кілемнен сый деп атадық. Жиі мамандығы болғандықтан жасанды интеллект мүмкіншілігін шығармашылықпен бірге ұштастырып, осы кәсіпкерлерді болашақта әлемге дамытуға көмектесемін. Өзіміздің кілем тоқу өнері сыр өңіріне тән нәрсе. Болашақта осы сыр өңірінде қолөнер өндірісін дамытамыз деген ойымыз бар.